Рустам Персияның әскер басты, қалың әскеріменен мұсылмандарды талқан қылып жоқ қылып жіберемін деп келсе, айдалада, сахрада, бір шөлде бір тезектеріп жүрген арабты ұстап алады. Сүдіреп алып келеді. Сүдіреп алып келеді оны. Қалада жүрген емес. Қалада жүрген емес, аттың үстінде отырған емес, көшеде тезек теріп жүрген бір бишара арақ ұстап алып келеді. Сізді келеді. Рустамның көзіне тік қарап тұр ғой. Тік қарап тұр ғой. Қарың момын мұсылманды да. Міне батырлықта. Екі тақыр бас, мұрны сынған, құлағы сынған біреу кезінші. Сөйледің сөйін жоғатып қоясың. Анан денесіне қарап. Неге біздің мидың бәрі соған үйреніп қалған? Адамнан қорқатын болып қалғанбыз. Ол тістерден қырқыншы құралданған әскер тұр. Рустам тұр. Бүтін аты дастан болған Рустам тұр. Рустам арыстандарды жолбарыстарменен төбелескен палуан болған ол. Рустам қайран қалды да, мананың көзі қандай от деді да қана. Аппақ көйлек киіп алған, тезек теріп жүрген адамның үсті қандай болады? Қарап тұр да, мынаның көзі қандай өткір деп тұр да. Ей арабтар деді, сендер неге соншалық құтырдыңдар деді. Кеше ғана бізге өздерің налогтарың төлеп жүрген едіңдер ғой. Не сендерді осыншалық құтыртыр десе, жаңағы араб, тезек теріп жүрген араб. Ей Рустам деді, мына мұсылманның сөйлеуін қараңызда. Мұсылманның батырлығын қараңызда. Сен білсеңіз ертең аудан әкіміне кіріп барың, сөйлей аласыз ба? Аудан әкіміне барың кірің. Мен дегенің бар. Барған уақытта сөйлеймін деп бар, барған уақытта не айтарың білмесең қайтып шығып кетесің. Соғысу үшін емес, әшейін өзіңнің мәселеңді сұрай алмайсың ғой, жеріңді сұрай алмайсың ғой, жеріңді өзіңнің жеріңді. Момын мұсылман адам қандай батыр болады да, тұрды, ей Рустам деді. Сен білесің бе деді, қандай қауыммен, қандай қауыммен соғысайын деп атқаныңды білесің бе деді. Сіз бе, кім екен ол деді. Рустам өмір жеңілген емес. Сен жақсы көретін нәрсені жаман көретін. Сен жақсы көретін нәрсені жаман көретін. Сен жақсы көретін, сен жаман көрген нәрсені жақсы көретін қауыммен соғыспақсың деді. Сонда Рустам қайран қалды. Менің жақсы көретінім не де, жаман көретінім не деді. Сенің жақсы көретінің дүние деді. Олар дүниені жаман көреді деді. Қараң, сен өлімді жаман көресің деді. Олар өлімді жақсы көреді деді. Сен сонда қауыммен соғыспақсың деді. Сен мына тістердің сен құралданған әскеріңе сен бе? Сені әлбетте олар парша-парша қылады деді. Басын шауып тастады. Қараң да? Бірақ Рустам бірінші рет тітіреді де жүрегі. Содан әскерімен бір ауылға барып түсті. Ол ауылға барып түскеннен кейін әскер олардың қыздарына, егіндеріне, малдарына қиянат қылды. Ауылдың бір шалы шықты да, ей Рустам деді, әскерің жинап алсай деді. Е мына халқымыздың бәрін тоз-тозын шығарып жіберді ғой деген еді. Әскері, бүтін әскерін жинап алды да, ей надандар деді. Немнелеріңе сонша мәз болып атсыңдар деді. Мен деді, ана кешегі арабтың деді, тезек теріп жүрген арабтың сөзі, мына жерімді күйдіріп бара жатыр деді. Ол дұрыс айтты, ол біздің бәрімізді парша-парша қылады деді. Біз әшейін айдалада жүрген біреуіні ұстап алып, ол біздің ешқайсымыздан сескенбестен өзінің сөзін айтып тұрған, ол батыр деді. Олар бүтін дүниені алады деп жіберді. Ақиқатта мұсылмандар бүтін дүниені алған. Қараң, міне осы батырлық немен болады?